Жастар үшін жасалынып отырған игі жұмыс. Ел болашағының баянды да тұғырлы болуы сол елдің жастарының қолында. Ал жастардың тың идеяларына қолдау білдіру әрқашанда маңызды. Биылғы жастар жылына орай Түлкібас ауданында жастардың көтерген мәселелерін қолдау мақсатында ауқымды шаралар іске асуда. Солардың бірі жастар аллеясы. Бұл бастама ағымдағы жылдың ақпан айында жастар жылына орай аудан әкімдігінің ұйытқы болуымен өткен жастар жалын атты жастар форумында ауданның белсенді жастары тарапынан ұсыныс ретінде айтылған болатын. Бүгінгі таңда аудан жастарының көтерген мәселесі назардан тыс қалмай аудан әкімі Нұрбол Тұрашбековтің бастамасымен іске асуда. Жастардың өздерінің ұсынысында көрсетілген аудандық тұңғыш президент саябағында бүгінгі күнде жастар аллеясының құрылыс жұмыстары қарқынды жүруде. Аталмыш нысан ағымдағы жылдың 30-тамыз Қазақстан Республикасының Конституция күніне орай ел игілігіне пайдалануға берілмек.